Сужаң аурухана бірер сағаттан кейін дәл осы жерге COVID-19 инфекциясын жұқтырған пациенттерді қабылдауға дайын. Аурухананың барлық палаталар мен бөлмелері заманауи желдеткішпен қамтылған. Мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай, барлық палата төсек орындармен жабдықталған. Одан өзге палатада ультра күлгін құрылғысы да орнатылған. Аурухана аумағы темір тормен қоршалған. Қақпа жабылып, бөтен адамның барлығы аурухана территориясынан шығарылды. Себебі медициналық мекемеге COVID-19 инфекциясын жұқтырған алғашқы науқасты алып келді. 18 күнде салынып біткен мекемеде дәрігерлердің қауіпсіздігі бірінші кезекте. Барлық қызметкер қорғаныс құралдарымен қамтылған және таза аймақ қарастырылған. Яғни дәрігерлердің демалыс бөлмесі, одан өтетін барлық маман алдымен қорғаныс киімін өткізіп, жуынғаннан кейін ғана таза аймаққа кіре алады. Вчера с 18 часов. Кеше кешкі сағат 18:00-ден бастап алғашқы науқастарды алып келді. Онда қазіргі уақытта 43 пациент жатыр. Олардың ішінде біреуінің ғана жағдайы орташа ауыр деп бағаланып отыр. Ал қалғандарының жағдайы қанағаттанарлық. Модульді ауруханаға COVID-19 инфекциясын жұқтырған барлық науқас жатқызылады. Дертінің ауырлық деңгейіне қарамастан. Модульдік кешенде палаталарда теріс қысым жасайтын желдету жүйесі жұмыс істейді. Атап айтқанда, вирусы бар ауа палатадан тыс жерге енбейді. Ол арнайы залалсыздандыру жүйесі. Еске салайық, аурухана 280 төсек орынға есептелген. Онда 9 клиникалық бөлімше мен 28 төсек орындық жансақтау бөлімшесі бар. Арнат Дүйсен, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.